Бисмилlah, алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Китабу саум. Ораза бөлімі, дұрыс па? Ораза бөлімі. Енді Құранда Алла Тағала не деп айтты? Алдында бір айтқанбыз, естеріңде болса. Кутиба алейкумус сияму. Сендерге тыйылулар бұйырды деген болатын. Сияму деген саим сөзінің көпше түрі. Яғни сайым деген не деген сөз? Тыйылу деген сөз, тілдік мағынасы, дұрыс па? Сендерге тыйылулар парыз етілді дейді. Яғни тек бір нәрседен, екі нәрседен тыйылу емес. Ішіп жеуден, қатынастан, жыныстық қатынастан. Және де онымен қоса көзін харамнан, құлағымен харам естуден, аяғымен харамға барудан, осының баршасы Рамазан айында тыйыла деген. Басы уақытта да тыйылады әлбетте. Сол үшін Алла Тағала сиям деп көпше түрінде айтты, жарай ма? Енді біріншісі тарифі, оразаның тарифі. Хуәл имсаку нахаран. Не деген сөз? Ол ораза күндіз тыйылу дейді. Түнде емес, дұрыс па? Түнде өзіне адал болған нәрсені істей береді. Шет, жейді. Күндізгі уақытта. Не нәрседен тыйылу екен? Ан идхали шайин амдан. Бір нәрсені әдейілеп кіргізуден. Бір нәрсені әдейілеп кіргізуден дейді. Әдетте желінетін нәрсе болсын, мейлі желінбейтін нәрсе болсын. Және де әу хатаан немесе қателесіп кіріп кетсе дейді. Яғни қателесіп қай кезде келеді? Мысалы, дәрет алып жатқан кезде, немесе қараңдар, дәрет алып жатқан кезде, немесе ғұслық жүріп жатқан кезде, мұрынға, ауыздан су кетіп қалса, дәрет не істейді? Жаңағы ораза бұзыла ма? Бұзылады. Енді бұл жерден хатаан деп не нәрсені шығарып тастады? Ұмытуды шығарды. Ұмытса не болады? Ұмытса бұзылмайды. Хатаан деп сол үшін айтты. Ұмытып ішіп қойса, мысалы, ұмытып жеп қойса, сол жерден тоқтату керек. Шай ішіп жатқан болса, тіпті кейде обед ішіп алуы мүмкін, тойып алуы мүмкін, кейін есіне түсті. Оразасы дұрыс па? Дұрыс. Мысалы, обедте мошный тамақ ішіп алды. Мантыны, пловты жеп алды. Кейін есіне түсті ораза екен. Оразасы дұрыс па? Дұрыс. Себебі бұл әдес деген жоқ. Бұл ұмытты. Ұмыту мен қатенің айырмашылығы осында. Қателікте біле тұра қателесіп кетіп қалады. Біле тұра қателесіп. Ұмытуда есінде жоқ. Сұрақ қойым, сұра. Дәретте де бола ма онда қателік, мысалы, есін білмесе. Мысалы? Парызын дәрет, мысалы, парызын орындамай қалса ма? Жоқ, ораза екен, есін шығып кетіп, жаңа дәрет алып жатқан кезде су қатып кетіп қалса. Жоқ, ол уже қате болып есептеледі. Ол ұмыту емес, ол қате болып есептеледі. Ол қате болып есептеледі екен. Енді бұл қай жерге кіргізуді айтты? Батынан, ішіне, қарнына, асқазанына, дұрыс па? Әу немесе мә ләху хукумул батни, немесе оның іш үкімінде болған нәрсеге кіргізсе дейді. Яғни іш үкімінде, қарын үкіміндегі болған нәрсе не ол? Ол не деп айтыпты жаңағы шархында? Ми деп айтады. Ми. Димақ деген ми. Мысалы, мида бір тесік бар дейді да, соған дәрі тамызады дейді. Дәрі тамызда ми арқылы асқазанға кетеді деген да. Енді мына жерде не деп айтты? Іш үкіміндегі деді. Іш үкіміндегі нәрсе ішке не арқылы кетеді мысалы? Асқазанға, қарынға, ауыз арқылы кетеді, мұрын арқылы кетеді. Немесе асқазанның іштің қандай да бір жерінде тесік болса, сол арқылы кетсе, оразаны істейді екен. Бұзады, жарай ма? Осының барлығынан тыю дейді. Және де уан шахуатил фаржи, жыныстық қатынастан да тыйылу. Би ниятин, ниет ете отырып дейді. Себебі ниет етпей бір адам таңнан кешке дейін еш нәрсе жемеді, ішпеді. Ораза бар ма? Жоқ, себебі ниет еткен жоқ. Әдетпен ниетті, әдетпен құлшылықты ажырататын нәрсе не? Ол ниет. Жақсы, мен әхлихи дейді. Мен әхлихи деген сөз ораза ұстауға лайықты болған адамдардың осындай нәрседен тыйылуы дейді.
Не сөз? яғни мен әхлихи деген не деген сөз? Мысалы, ораза ұстауға болмайтын адамдар бар. Олар кімдер? Хайыз, нифас әйелдер, кафирлер, мәжнүндер дейді мысалы. Оразасынан пайда жоқ. Әйел адам нифас, хайыз кезінде оразаны ұстамайды. Сол үшін айтып жатыр. Ораза ұстауға лайықты адамдардың қатынастан және де ішіп жеуден күндізгі уақыттарда тыйылуы бұл оразаның істеген тарифі болып есептеледі. Ашықтанмасы, анықтамасы болып есептеледі. Жарай ма? Ниет бар. Күнде ниет ету керек. Бір айға ниет қойса болады. Әрбір күнге жеке ниет етіледі. Ниет деген нәрсе жүректен келетін нәрсе. Рамазан оразасының түскі уақытқа дейін ниет етіле береді. Дахватул кубраға дейін. Яғни бесінің кіруіне бір сағат қалғанға дейін ниет етіле береді. Кеттік ары қарай. Уәссабабу уджуби рамадана. Мынандай шарттар болады. Оразаның уәжіп, парыз болу шарты болады. Және де оразаны ұстаудың шарты болады. Түсінді ма? Енді қараңдар. Уәссабабу уджуби рамадана. Рамазан оразасының парыз болу себебі дейді. Уджуб сөзі парыз мағынасында қолданылады бұл жерде. Әйтпесем оразаның уәжіп болуының себебі емес, оразаның парыз болу себебі. Ол не екен? Шухуду жузин минху. Минху Рамазанға кетіп жатыр. Рамазан күндерінің бір бөлігін көрсе болды дейді. Яғни Рамазан күндерінің бір бөлігін көрсе болды, ол адамға ораза ұстау міндет. Яғни бұл нені айтып жатыр, білесіңдер ме? Бұл арқылы дейді, түнгі уақыт немесе зәуелден кейінгі уақыт шығып кетті дейді. Не түсінеміз? Мысалы, бір адам былай жағдай болуы мүмкін. Рамазан айы басталған күні, басталудан алдын мысалы таң намазының уақыты кірмей жатып бір адам есіне танып қалса дейді. Сөйтіп айттың бірінші күні есін жиса дейді. Бір адам енді оразаның қазасын өтемейді. Неге? Себебі бір ай бойы есін танып жатты. Рамазанның бір күн болса да айыққан жоқ. Түсінікті ма? Бұл соны айтып жатыр. Бұл нені айтып жатыр екен? Соны айтып жатыр екен. Ал Рамазанда 15 күн не істеді жаңағы? Ұстады, 15 күн есіне танып қалды мысалы. Ол кезде ұстайды. Себебі Рамазанның бір сәтін, бір уақытын да ол адам сау айық болған күнде еді. Есі дұрыс болған еді. Бұл парыз болуының себебі, жарай ма? Екіншісі күллі яумин минху. Рамазанның әрбір күні сәбәбін әдайхи. Оны орындау үшін бір себеп болады дейді. Рамазанның әрбір күні. Әрбір күні. Анау жалпы айтты, мынау енді жеке-жеке айтып тұр. Рамазанның әрбір күні жеке-жеке. Яғни Рамазанның бірінші күнінен бастап соңына дейін деген сөз емес. Рамазанның әрбір күні жеке-жеке өзі ораза ұстауға не екен? Оразаның парыз болуына не болады? Себеп болады. Енді бұнымен не айтқысы келіп тұр, білесіңдер ме? Бұнымен мына айтқысы келіп тұр екен. Бір адам дейді, Рамазанның ішінде, Рамазан айы кіргеннен кейін не істеді? Мұсылман болса дейді. Ол адам ораза ұстай ма? Себебі Рамазанның әрбір күн жеке-жеке ораза ұстауға себеп. Ал бірақ өткен күндерін ұстай ма? Ұстамайды. Ұстамайды. Неге? Себебі ол кезде оған міндет болып тұрған жоқ еді ол нәрсе. Жеке-жеке парыз болып саналады. Әрбір күн жеке-жеке. Бірінші осыны айтыпты, екіншісі жалпы осыны айтқан екен. Немесе бір бала балиғатқа толса мысалы. Мысалы, Рамазанның 20-шы күні балиғатқа толды. Енді ол бала қалған 10 күнді ұстайды. Қалған 10 күні. Неге? Себебі Рамазанның әрбір күн жеке-жеке парыз ғой. Түсіндір ме? Жақсы. Енді бұл уәжіп болып тұр. Бір адамға уәжіп болып, парыз болып тұр. Бірақ енді осыны орындаудың да шарты болады екен. Сұрақ қойсам ол жаңа есен таңған адам ше 10 күннен кейін ойынса ол 10 күн өтемейді. Просто 10 күн көрмейді. Ол да өтейді. Себебі Рамазанның бір жүзін көріп тұр. Ол мұсылман болған дейін ол да өтейді. Иә. Жақсы, ары қарай мынаны оқиық. Уәхуа фардун. Енді Рамазан деген не ол? Ол парыз қай жағынан? Әдән уа қадаған.
әдә жағынан да қаза жағынан да парыз. Не деген сөз? Яғни әдә деген сөз сол сәтте орындау да парыз, Рамазан айы келді орындау парыз. Және де қазалық болса қазасында өту не екен? Парыз. Сол үшін мысалы біз кейде қарасаңдар, Рамазанда бір себеппен бір күн, екі күн оразамыз ұсталмай қалса не істеп жатамыз? Қазасын өтеп жатамыз. Ал бірақ сен мысалы айталық 20 жасында ораза ұстап бастадың. Оны мысалы 14 жасында балиғатқа толдым деп айталық. Қалған 6 жыл оразасы қайда қалды? Оны неге ұстамайсыңдар сонда? Ол қаза, оны ұстап тастау керек. Оны қай уақытта ұстаған дұрыс? Жеңіл болу үшін мысалы қыста мысалы дүйсенбі, бейсенбі нәпіл ораза ұстағаннан гөрі дүйсенбі, бейсенбі парыз ұстау керек, егер парыз бар болса. Себебі нәпілден гөрі парыз бірінші орында тұрады. Мысалы қара, бір айда сен дүйсенбі, бейсенбі ораза ұстасаң, неше күн ораза ұстайсың? 8 күн. 8 күн дұрыс па? 2 айда? 16. 3 айда? 24. 4 айда? 32. Соны 4 айда сен 1 жылдық ұстап отырады екенсің. Қыстың күндері бар ғой мысалы. Қыстың күндерінде күздің соңғы айы, қыстың алғашқы айларында 4 ай ораза ұстасаң, сен 1 жылдың оразадан құтылып бересің. Осылайша 6 жыл оразаңда сенде қаза болған болса, 6 жыл құтылып кетеді екенсің, жарай ма? Енді бұл әдә қада кімге парыз? Мына 4 нәрсе кімде жиналған болса, ол адамға ораза ұстау парыз. Біріншісі әл-ислам. Мұсылман болу керек. Вәл-ақыл, ақыл иесі болу керек. Вәл-булуғ, байғатқа толу керек. Вәл-илму бил-уджуби лиман әслама бид-дәрил-харб. Дәрил-харбта мұсылман болған адам үшін парыз екендігін білу керек оразаның. Дәрил-харб, дәрил-ислам, дәрил-харб деген бар, дұрыс па? Дәрил-ислам деген мұсылмандардың мемлекеті. Дәрил-харб деген кәфірлердің мемлекетін айтады. Ол жерде ораза екендігін, парыз екендігін білсе, ол адамға міндет болады. Әу әл-кауну би дәрил-ислам. Немесе бір адам дәрил-исламда болса, ол адамға ораза міндет дейді. Ол адам білмей қалды, мен ораза парыз екендігін естіген жоқпын деген өзір жүрмейді. Ол жақта білу керек. Мына жақта білсін білмесін, себебі білмей қалуға өзір жоқ. Мен оразаның парыз екендігін осы күнге дейін білген жоқпын. Айта алмайды ешкім. Жарай ма? Жақсы, енді бұл ораза кімге? Біз айттық, себебін айттық. Енді мына адамдарға ораза ұстау парыз деп айттық, дұрыс па? Парыз болудың шарттары. Енді келесі шарты бар. Парыз болып тұр бірақ ораза. Енді оның дұрыс болу шарты бар. Ва юштарату луджуби адаихи, әдә дегенде сол уақыты келген сәтте Рамазан оразасын ұстаудың уәжіп парыз болуының шарттары не екен? Ас-сихату мин марадин. Не деген сөз? Аурудан сау болу керек екен. Мысалы, мына шарттардың бәрі бар, мұсылман себебін біліп тұр, мысалы, себебі келіп тұр, дұрыс па? Ал бірақ науқас болса, ол кейін қазасын өтеді. Уахайдин, хайз, нифастан сау болу керек. Және де валиқамату, мұқим адам болу керек. Мұқим адам болу керек, себебі сапардағы адам ораза парыз деп айта алмаймыз. Ұстаса бірақ абзал, парызы мойнынан түседі екен. ويشترط لصحة أدائه ثلاثة. Енді қараңдар, үштарату шарт қосылады лисихати әдайхи, оразаны өтеу барысын, өтеуінің дұрыс болу үшін, оразаны өтеу дұрыс болу үшін сәләсәтін үш шарт қосылады. Көрдіңіз ме? Шарттарды жеке-жеке айтып жатыр. Мысалы, адам науқас емес, жаңа шарттардың бәрі табылып тұр, бірақ ниет етпесе ораза жоқ. Ниет ету керек. Ниет ету керек. Оразаға ниет ету керек екен. Және де вәл-хулу амма юнафихи, оразаға қарсы келетін нәрседен бос болу керек. Әл-хулу, адам не болу керек? Бос болу керек. Амма юнафихи, ораза ұстауға тыйым салынатын нәрселерден бос болу керек. Яғни ол не? Мин хайдин хайз, ва нифас нифас, ва амма юфсиду, және де оразаны бұзатын нәрселерден адам ондай нәрсе болмауы керек екен. Яғни
Онысы болмау керек. Себебі хайыз адамға нифас адамның оразасы ұстаса дағы ол сахих болмайды. Енді уәлә юштаратул хулуа анил жанабати не деген сөз? Уәлә юштаратул хулуа анил жанабати не деген сөз? Жүніп болудан ол тимайды деген. Уәлә юштарату шарт қосылмайды. Әл хулуа бос болуы анил жанабати жүніптіктен бос болу шарт қосылмайды. Яғни бір адам жүніп болса дағы оразасын ұстай береді. Жүніп болу қалай? Ол екі жолмен болуы мүмкін. Біріншісі мысалы таң намазы кіруден алдын жүніп еді. Таң намазы кіруден алдын адам жүніп еді, дұрыс па? Сосын бұл адам не істеді? Күннің шығуына қараса бір 20 минут қалған екен. Жуынса тамақ іше алмайтын сияқты. Бұл кісі тамағын асықпай ішіп алады, таң намазы уақыты кіргеннен кейін жуына береді. Немесе ұйықтап жатып түс көрсе, яғни не болса, ихтилам болса, ол кезде де не екен, ол адам оразасын ары қарай не істейді, оразасын бұзбайды, ары қарай оразада ғұслын алып жалғастырып кете береді екен, жарай ма? Уарукунуху, енді оразаның рукуны бар екен. Әл-каффу тийлу ан қадаи шахуатил батин вәл фарджи. Қатынастан және де жеуден тыю дейді. Тілдік мағынасын тікелей аударсақ, бөлек-бөлек аударсақ қалай? Әл-каффу ан қадаи шахуатил батни вәл фарджи. Қатынастан және де асқазанды шахуати қажеттіліктерден тыю дейді. Шахуати қажеттіліктен тыю. Вама улхиқа бихима, және де шахуа жәнеден екен қатынастық және де асқазандық нәрсе, асқазанға қосылатын нәрселерден тыйылу екен. Вама улхиқа бихима не деген сөз? Яғни фәржбен батан кетіп жатыр, дұрыс па? Шахуати ішіп жеуден жыныс қатынасқа қосылатын нәрселерден тыйылу дейді. Олар не болуы мүмкін? Мысалы, олар жақын арада саназкуруху айтамыз деп шархында айтқан екен. Яғни қателесіп, несеп қою? Қателесіп ауызынан, қателесіп мұрыннан судың кіріп кетуі. Қателесіп бұл енді бір жаңағы шахуатпен әдейлесіп жатқан жоқ қой, мысалы. Әдейлесіп жатқан жоқ. Жаңағы қателесіп кетіп қалатыр. Осы нәрселерден тыйылу айтады екен. Ва хукмуху, енді оразаның үкімі қалай? Суқутул уәжиби ани зиммати. Адамның мойнынан парыздық түсіру дейді. Бізге парыз еді ғой, парызды орындап алған, парыз мойнынан түседі. Ва сауабу фил ахирати, және де ақыретте сауап дейді. Демек оразаның үкімі қандай екен? Ақыретте ол сауап екен. Валлаху алам. Алла тағала жақсылық білуші дейді. Жақсы, енді оразаның түрлері бар. Дұрыс па? Парыз ораза бар, сүннет ораза бар, уәжіп ораза бар. Тіпті ораза ұстау тахрима макрух болған уақыттар бар, харам болған уақыттар, дұрыс па? Соны айтады енді. Янқасимул сауму иля ситтати ақсамин. Ораза неше түрі бар екен? 6 түрі бар екен. Сіз бізге Өткізе бердіңдер аха, өткізе бер. Оразаның 6 түрі бар. Біріншісі фардун, парыз ораза. Екіншісі уәжіп ораза. Уәжіп ораза қазір жеке-жеке айтады Алла қаласа. Үшіншісі мәснунун сүннет болған ораза. Төртіншісі мәндуб болған ораза. Бесіншісі нәпіл болған ораза. Алтыншысы макрух болған не екен? Ораза. Жарай ма? Енді жеке-жеке айтады енді осыны. Әммәл фарду фахуа. Ал енді парыз оразаға келсек, ол сауму рамадана әдән уа қадаан. Қараңдар, көрдіңдер ма? Рамазан оразасын әдә болсын, қаза болсын өтеу дейді. Әдә деген сол сәтте Рамазан айы кіргенде ұстап тастау, әдә деген қаза болған оразаны ұстауды айтады. Ва саумул каффарати, каффараттардың оразасы дейді.
яғни естеріңде ме каффарат оразаларда? Мысалы бір адам әдейілеп оразасын ұстаса 2 ай не істейтін еді? Каффаратын өтейтін еді. Мысалы бір адам, мысалы зихар деген каффараты бар еді. Бір адам қателесіп адам өлтіріп қойса, оның да каффараты не еді? 2 ай ораза ұстау деген үкім бар еді. Осының каффараты, бұлар да парыз екен жігіттер. Парыз. Және де уәл мәнзури фил азғар. Азғар көзқарас бойынша нәзір етілген оразаның үкімі де парыз екен. Яғни менің нәрсем бір нәрсе істейді, осы нәрсе жүзеге асса 3 күн ораза ұстадым дейді. Оны ұстау керек болады. Әммәл уәжибу, енді қандай оразаға келсек? Уәжиб оразаға келсек, ол қандай ораза? Қадау мә әфсәдәху мин нәфрин, нәпілден бұзған оразаның қазасы дейді. Мысалы, бір нәпіл ораза ұстап жүрсің, бір себеппен оразаң ашылып кетті. Немесе оразаны аштың. Оны қайтадан өтеудің үкімі не? Уәжіп болады. Нәпіл еді, уәжіпке айналып кетті. Себебі бастаған нәрсені бітіру керек. Бастаған нәрсені аяқтау міндетті. Алла тағала амалдарыңды бұзбаңдар деген Құранның аяты келген. Вәлә тубтилу аъмалакум, амалдарыңды бұзбаңдар. Уәммәл мәснуну, сүннет болған ораза ше. Ол қандай ораза? Фахуа сауму ашура'a ма'a таси'i. Ашура оразасы немен бірге? 9-шы күнмен бірге. Ашура оразасын білесіңдер, иә? Ашура оразасы себебі ол дейді, Ашура оразасы бар ғой, жігіттер қараңдар. Ашура оразасы файнау юкаффиру санатал мадияты. Өткен 1 жылдық күнәні кешіреді дейді. Өткен 1 жылдық күнәні кешіреді. Енді бұл Мухаррам айының 9, 10, 11 ұсталады. Яғни 3 күнде 2 рет ұстау керек. Басқа адамдар 1 күн ұстайтын еді. Бұның уақиғасы қандай еді, білесіңдер ме? Ашура оразасының. Жоқ. Еврейлер 1 күн ораза ұстайтын еді. Не үшін? Муса алейхиссалам Фирғауыннан құтылған күні деп 1 күн ұстайды да, солардың құрметіне деп. Муса пайғамбардың жаңа құрметі үшін деп ұстайды. Алла разылығы үшін. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям біз еврейлерден Муса алейхиссаламға әлде қайда жақынбыз. Оларға ұқсамау үшін біз 2 күн ораза ұстаймыз дейді. Я 9, 10 немесе 10, 11, 2 күн ораза сүннет болады. Жарай ма? Уәммәл мәндуб оразаға келсек, фахуа сауму саласати мин кулли шахрин. Әрбір айда неше күн ораза ұстау? 3 күн ораза ұстау. Тақ қараңдар, уәюндабу каунухума, бұл 3 күн ораза ұстаудың болуы мәндуб, әйямәл бейда. Әйямәл бейд күндері ұстаған жақсы. Яғни бейд деген жарық деген сөз. Әйямәл бейд қандай? Уәхия сәлисата ашара, хижреттің хижра айымен есептеген кезде 13-і, варрабия 14-і, варрабия ашара 14-і, вәл-хамиса ашара 15-і. Так, енді қараңдар, бейд деп дұрыс па? Сол кезде ай не істейді? Толады, күн жарық болады. Ай толады, күн жарық болады. Неге әр айда 3 күн ораза ұстайды деп ойлайсыңдар? Ай толған адамдардың күші, қуаты тасып, сондай болып кетеді, нәпсісіне еріп. Ал енді неге 3 күн десеңдер, оның себебі мынау екен. Бір жақсылық жасаса, неше сауап? 10 сауап, дұрыс па? 2 жақсылық жасаса, 30 сауап. 3 жақсылық жасаса, 2 жақсылық жасаса қанша сауап? 20. 3 жақсылық жасаса, 30. Сонда 30 күн ораза ұстаған сияқты сауап аласың, иншалла. 3 күн. Әр ай сайын 3 күн ораза ұстап отырсаң.
Және де мәнду оразалар ва сауму яумил иснайни вал хамис. Бейсенбі және де дүйсенбі және де бейсенбі күні ораза ұстау. Ва сауму ситти мин шаввал, шаввал айында 6 күн ораза ұстау. Сумма қила кейін айтылды әл афталу васлуха. Шаввал айындағы 6 күн ораза бар ғой. Абзалы үзбей ұстау деді. Вақила тағы айтылды тафриқуха, бөлек-бөлек ұстағанда абзал. Айырмасы жоқ. Қаласаң бірінің артынан бірін ұстайсың, қаласаң бір күн ұстап, бір күн ұстамай, немесе 2 күн ұстап, 3 күн демалып деген сияқты, иә. Сол айтылды. Шаввал айының ішінде 6 күн ұстасаң болды. Сүннет болған, мәндүп болған оразаның сауабын алады екенсің. Және де ва куллу саумин, кез келген ораза сабата талабуху, ұстауы талап етілген. Вәл вa'ду алейхи бис сүннәти, сүннетте ол жайында уәде етілген. Вәл вa'ду алейхи бис сүннәти, яғни оның сауабы жайында сүннетте уәде етілген ораза бар ғой. Сауап осындай, мынандай ораза ұстасаң осындай сауап аласың деген сияқты. Мысалы қандай ораза ол? Касауми Дауд алейхиссалам. Дауд алейхиссалам оразасы сүннет оразаның ішіндегі ең абзалы. Кана ясуму яуман ва юфтиру яуман. Дауд алейхиссалам бір күн ұстап, бір күн ашатын еді дейді. Ва хуа афталу сиями, бұл оразалардың ішіндегі ең абзалы. Ва хаббу илаллахи таала, Алла тағалаға ең көрікті ораза осы екен. Ва аммал нафлу, нафл оразаға келсек, фа хуа ма сиуа залика. Бұдан басқа оразалар дейді. Мимма лам ясбут карахиятуху. Және де ол не болу керек екен? Мимма ол сондай бір оразадан болу керек. Лам ясбут карахиятуху, макрух болмаған оразалар дейді. Макрух күнге сәйкес келмеген оразалар. Яғни сен мысалы отырдың да сәрсенбі күні ораза ұстайын дедің. Ол қандай ораза? Нәпіл ораза. Макрух болмау керек. Тек қана жұма күні ұстайсың. Тек қана сенбі ұстайсың, немесе айт күндер ұстайсың. Отырдың да, так, бүгін қандай күн еді? Бүгін сейсенбі екен. Бүгін бір ораза ұстайыншы дедің, бола ма? Нәпіл бол, сауабын аласың иншалла. Енді әммәл макрух оразаға келсек, фахуа қисмани, ол 2 топқа бөлінеді. Макрухун танзихан ва макрухун тахриман. Тахрима макрух деген күнә деген сөз ұстау. Әл-әуәлу, яғни танзихан макрух ораза касауму ашура мунфариден ани тасиай. 9-шы күннен жеке бір күн ғана ораза ұстау. Ашураның 13-ші ғана ораза ұстайсың. 9-ын немесе 11-ін қоспайсың. Бұл еврей халқына ұқсап кеткен үшін бұл макрух танзихи болады. Уәссәни саумул айдайни. Екіншісі 2 айт күні. Уәйяму тәшриқ күндері. Тәшриқ күндері 3, 2 айт күні бір-бірден, сонда қанша күн? 5 күн. 5 күн, бір жылда 5 күн осы күндер ораза ұстау харам болып есептеледі. Тахрима макрух. Ұстасаң, керісінше күн алып қаласың. Және де ва куриха ифраду яумил джумати, тек жұма күні ғана ораза ұстайды. Басқа күн ұстамайды. Немесе ва ифраду яумил сабти, тек қана қай күн ұстайды? Сенбі күні ғана ұстайды, қалғанын ұстамайды. Ал егерде мысалы жұма күн ұстады, сенбі қоса берсе бола береді. Мысалы жексенбі ұстады, сенбі ұстаса бола береді деген сияқты. Және де уа яумин найзури, найрузи дей ма? Яумин найруз деген екен, бұл енді көктем айының алғашқы күні деп айтқан екен. Мына жерде наурыз айының 9 деп айтқаны бар екен. Жалпы бұл кезде ораза ұстауды макрух деп айтқан екен. Және ауил махраджани, күз айының соңы деп айтқан екен. Мына жерде қыркүйек айының мен айтып қойып жазып қойып 16-сы деп жазып қойған екен. Оны алла біледі, осындай бір күндері бар екен. Найруз және де махраджан. Осы күндері ораза ұстау макрух деп айтқан екен. Иллан юафиқа адатау, тек илля мына жағдайда макрух болмайды.
Ан юафиқа адатаху. Әдетіне сәйкес келіп қалса дейді. Әдет күндеріне. Яғни мысалы, жұма ұстап жүр, дүйсенбі, бейсенбі жұма ұстап кетті. Жұма сенбі ұстап кетті, бола береді. Жақсы. Енді мына нәрсе мәкрух болады, тахрими мәкрух болады. Вакуриха саумул висали. Оразасын ашпастан ораза ұстау деп айтады. Висал деген, мысалы, бүгін ораза ұстайды, ашпастан ертеңінде тағы жаға шығып кетеді. Осыны саум висал деп айтады. Уәләу яумәйн, тіпті 2 күн үзбей ұстаса дағы дейді. Бұл макрух болады, олай болмайды. Қайта мұсылман адам оразаны ашуға асығады, дұрыс па? Сүннет. Енді бұл висал оразасы дегеніміздің уәхуан ла юфтира бa'дал ғуруби аслан. Күн батқаннан кейін еш оразасын ашпайды. Хатта яттасила саумул ғади бил әмс. Ертеңгі күні оразаға жеткенге дейін. Яғни не істейді екен? Аузын ашпай ораза ұстап кете береді екен. Бұл макрух болады. Ва куриха сауму дәхри. Не деген сөз? Дәхр деген жыл бойы ораза ұстайды, үзбейді, макрух болады. Сен сондай адамды көрдіңдер ме? Көрдіңдер ме? Мен бір адамды білем, күні ораза ұстайды. Қалай болса? Ол дұрыс емес деген, шариғатта кемінде бір күн ашып отыру керек, жоқ деген. Ең жақсы ораза Дауд алейхиссаламның оразасы. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين